Қазақстанда алтын өндіру көлемі бұрынғыдан да ұлғаймақ. Ол үшін бағалы металл өндірушілер жаңа кен орындарын ашу керек, немесе өндірістік әлеуетін арттыруы қажет. Алғашқылардың бірі болып Ақмола облысындағы Рай Городок кен орнында осы бағыттағы жұмыстар қолға алынған. Астаналық әріптесім жылына тоннадан артық алтын өндіретін кәсіпорынның жұмысымен танысып келген еді. Бұл RG Gold компаниясына тиесілі оңтүстік Рай Городок кен орны. Мұнда алтын ашық әдіспен өндіріледі. Рудасы бай емес. Қазып алынған әрбір тонна рудадан 1 граммға жетер-жетпес бағалы метал алынады. Перерабатывается руда здесь. Бұл жерде 100 мыңдаған тонна руда өңделеді. Мысалы, мынадай 22 келілік таза химиялық алтын құймасын алу үшін шамамен 26 мың тонна руданы өңдеу қажет. Біз жылына шамамен 1 тонна алтын өндіреміз. Биыл 1,5 тоннаға жеткізу жоспарланып отыр. Кәсіпорын жетекшісі өз айтқан көрсеткішке жету үшін жаңа өндіріс нысандары ашылды дейді. Алдымен қазылған руданы уақытап, түйірлеуге арналған құрылғы іске қосылған. Ең бастысы, цианитті қоспарқылы байытылған руданы сілтілеу және гидрометаллургиялық өңдеуге арналған жаңа зауыт жұмыс істеп жатыр екен. Соның арқасында өндіріс көлемі артпақ. Ана жылдан қарағанда биыл біздің өндірісіміз 50%-ға өседі. Мысалы үшін 2015 жылы біздің 2014 жылы біздің көлеміміз 600 мың болса, 2015 жылы 1 миллион 400-ге жуық болса, ал биыл өндірісіміз 2 миллион 100 мың тоннаға асады. Қазіргі таңда RG Gold компаниясына тиесілі оңтүстік Рай Городок кенішінде 36,8 тонна, ал солтүстік Рай Городок кенішінде 40 тонна алтынның қоры бар. Сондай-ақ өндірісті дамытудан бұрын компанияда қызметкерлердің қауіпсіздігі мен қоршаған ортаны қорғауға басымдық беріледі екен. Манас Қайыртай, Бақыт Нұрәлібай, Дидар Елеуов, Информбюро, Ақмола облысы.